Биыл Нұрсұлтандағы тұрғын үйлердің құны Алматыдағы бағадан да асып түсті. Бұған карантиннің кесірінен құрылыс компанияларының үйлерді дер кезінде салып біте алмаған себеп болып отыр, дейді мамандар. Оған қоса мемлекеттік баспана бағдарламаларының тиімсіз шарттарда нарықта сұраныстың күрт артуына әсер етіп, сәйкесінше бағада аспандап кеткен екен. Биыл баспана бағасы Қазақстанның барлық өңірінде өскен. Орта есеппен су жаңа тұрғын үй 5, екінші нарықтағы пәтерлердің бағасы 11%-ға қымбаттаған. Әсіресе Елордадағы енді салынып біткен үйлердің бір шаршы метрі кемінде 388 мың теңгенің шамасында. Әдетте Алматыны бірінші қысатын қымбатшылық бұл жолы нұрсұлтандықтардың қалтасын текке қақпады, дейді мамандар. Бірден бір себеп ипотекамен берілетін тұрғын үйлердің жаңа болуы керек деген мемлекеттік баспана бағдарламаларының шарты. Тары бағаны аспандатып жіберуді, дейді олар. Көп адамдардың адабренесі бар, бірақ пәтер жоқ. Құрылыс компаниялары салып үлгере алмай жатыр. Құрылыс компаниялары қазір 2021-2022 жылғы аяқталатын үйлерін сатып жатыр. Керісінше, екінші нарықтағы 10 жылдан төмен болмаған пәтерлерге, үйлерге рұқсат берсе, жаңа бағдарламаларға. Онда бағаның біз бүйтіп күрт тағы да өсуін байқамаймыз. Құрылыстың тұралап қалуына карантинде көршілден қара жұмысшының келу қарқыны да бәсеңдегені тікелей әсер етті, дейді мамандар. Оған қоса жаңа жылдан кейін зейнетақы қорындағы қаражатқа қолы жеткен жұрттың тұрғын үй алуға деген ынтасын бағамдап көргісі келетіндей, дейді. Сондықтан да кейбір құрылыс компаниялары кешегі бағамен бүгін пәтерді сатқылары жоқ көрінеді. Баспана бағасына сырттан тонналап тасымалданатын құрылыс материалдарының да құны долларға байланғаны тағы бар. Құрылыс материалдарының бәрі отандық өнім, 90%-ға жоғы өзіміздің елімізде өндірілген. 10% ғана шетелдік өнім, ол мынау сыртқы фасад қасбеттейді, сол панельдерді шетелдік өнімдерін әкеліп отырмыз. Енді ол шетелдік өнім, конечно, доллар бағамына байланысты өзгеріп тұрады бағалар, біз бірақ барынша бағаны ұстап тұрмыз. Егер мемлекеттік тұрғын үй бағдарламалары ипотекаға үй беру шартын өзгертпесе, баспана бағасы 10%-ға тағы да қымбаттауы мүмкін екен. Оның үстіне құрылыс компаниялары жұмысшылардың жалақысын екі есе арттырамыз дегендермен ауқымды жобаларды толыққанды аяқтауға маман таппай жатқандықтарын айтып отыр. Әйгерім Ердәулет, Ринат Әбілхайыров, Информбюро, Алматы.